Ресей президенті Владимир Путин Монголияда жүр. Улан-Батор оны сән салтанатпен жылы қарсы алды. Владимир Владимирович Путин, добро пожаловать в солнечную страну. Пусть процветает дружба наших стран. For Vladimir Putin, President of the Russian Federation. Гага соты былтыр наурызда Владимир Путинді Украинаның оккупацияланған аймақтарында балаларды күштеп депортациялады деп айыптап, қамауға ордер берген. Халықаралық қылмыстық соттың Рим статусын ратификациялаған Монголия, әскери қылмыс жасады деп айыпталған адамды тұтқындап, Гага сотына жөнелтуге міндеттелген. Кремль мұндай құжатқа қол қоймағанын айтып, айыпты мойындамаған. Улан-Батор Путинді неге тұтқындамады деген сұраққа Монголия үкіметінің өкілі «Кешіріңіз, біздің қолымыз байлаулы» деп жауап берген. Бұл ел Ресей мен Украина соғысына бейтарап саясат ұстанады. Ал Украина сыртқы істер министрлігі Улан-Батор бұл әрекет үшін жауап береді. Біз мұны бұлай қалдырмаймыз деді. Путин мұнда Монголия президенті Хунагийн Хурэлсухпен кездесіп, Совет Монгол әскерінің Жапон армиясын жеңгеніне 85 жыл толуына орай өтетін шараға қатысады. Монголиямен қарым-қатынас Азиядағы сыртқы саясатымыздың басым бағыттарының бірі, және стратегиялық серіктестік те жоғары деңгейге шыққан. Монголия солтүстігіндегі көршісіне энергетика саласында тәуелді. Ел үкіметінің дерегінше, мұнай өнімдерінің 95% электр энергиясының 20% астамын Ресейден алады. Ресей Қытайға Монголия арқылы газ құбырын салғысы келеді. В настоящее время проводится государственная экспертиза проекта. Путин осы сапарында талқылауға жет басты тақырыпта осы. Бұл жоба соғыс басталғалы бері Еуропа елдері бас тартқан Ресей газының көп бөлігін тасымалдауға жол ашады. Осы кезде Ресей армиясы Украинаның солтүстік шығысындағы Полтава қаласына 2 баллистикалық зымыран тастады. Украина президенті Владимир Зеленскийдің айтуынша 41 адам қаза тапты, 180-ден аса адам жараланды. Бұл туралы ресейлік шенеунік Владимир Рогов, Ресей қорғаныс күштері Полтавадағы әскери байланыс институтына зымыран түсірді, жауға 100-ден шығын келді деп жазды. Зеленский соққы байланыс институтына түскенін растап, ғимарат жартылай қирады, адамдар үйінді астында қалды. Оқу орнына жапсарлас аурухананың аумағына да зымыран түсті деді. Ресей әскері 3-ші қыркүйекке қараған түні Украинаның оңтүстік шығысындағы Запорожьеге де зымыранмен соққы жасады. Украина ішкі істер министрлігінің дерегінше соққыдан 2 адам қаза тапты. Оның бірі 8 жасар бала, тағы 2 адам зардап шекті. 12 жасар қыз жансақтау бөлімінде жатыр. Запорожье облысының губернатор Иван Федоровтың сөзінше 11 елді мекенге жиыны 313 соққы жасалған. Әуе дабыл қосылғаннан соң 2 минуттан кейін жарылыс болды. Жасырынатын уақыт болмады. Жарылыс қуаты өте күшті болды. Адамдар айғайлап жатты. Содан кейін қонақ үй ғимараты қирағанын түсіндік. Бұл түні Днепрге де шабуыл жасалған. Бір тұрғын қаза тапты. Облыс басшысының айтуынша соққылар балабақша ғимаратына 7 тұрғын үйге түскен. Украина әуе қорғаныс күштері түнде Ресей армиясы ұшырған 35 дронның 27-сін атып түсіргенін хабарлады. Мәскеу бұл соққылар туралы ештеңе демеді. 3-ші қыркүйекке қараған түні Украина Мәскеудің солтүстігіндегі Твери қаласын дрондармен атқылады. Жергілікті пабликтердің жазуынша соққылар әскери аэродромға бағытталған. Ресей әуе күштері 3-ші қыркүйекке қараған түні Мәскеудің оңтүстігіндегі Брянск және Калужский облыстарына бағытталған украиналық 2 дронды атып түсіргенін хабарлады.